Быйыл Орал қаласында 26 аула кешенді түрде жүргізілген жұмыстың арқасында абаттандырылмақ. Жаңа жоба аулаларға жол салу, жарықтандыру, отырғыш пен қоқыс шашықтерін орнату. Және балаларға арналған ойын алаңдарын салу бойынша жұмыстарды тендерді ұтып алған компаниялар жасамақ. Сала мамандары быйыл 3 лоттың жұмысы қарашаның аяғында аяқталатын мәлімдеді. 2021 жылы Орал қаласында абаттандырылатын ауланың саны артты. Өткен жылдары 15 аула жаңғыртылса, биыл 26 аула кешенді жоспарлау арқылы абаттандырылады. Мамандар ауланы жарықтандыру, жол орындығы мен балалар ойнайтын алаңды салуды 4 лот бойынша ұтқан компаниялар жасайды дейді. Биыл 5 аула толық пайдалануға беріледі. Келер жылы 21 аулаға балалар ойнайтын алаң жасақталады. Аулалардың ішін асфальттауға барлық 161 миллион теңге қаржы бөлінді. Жарықтандыру бойынша 56 миллион теңге қаржы бөлінді. Ал жаңа мафтарды орнатуға 111 миллион теңге қаржы бөлінген болатын. Бұл биыл абаттандырылып, құрылысы аяқталып, пайдалануға берілген алаң. Аулаларды кешенді жоспарлаудан бөлек, биыл 19 ауланың жобалық сметалық құжаттары сараптамадан өтуде. Сараптама оң шықса, келесі жылы бюджеттен қаржы бөлінсе, тағы 19 аула жөндеу көрмек. Сала мамандары ауларды жөндеуге байланысты өтініштерді Орал Смартмап сайт арқылы қабылдайтын ескертеді. Өтініштерді қабылдау қараша айынан басталмақ. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК телеарнасы.